Ассалаумағалейкум, қазақ жұрты, қалайсыздар? YouTube арнама қош келдіңіздер. Жұлдызды ақиқатқа. Сөзді бастамас бұрын комментария жазып, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Ал ендеше біз Ерке Есмахан туралы айтайық. Жақында тұрмысқа шыққан Ерке Есмахан жарына ауызашарға дастархан дайындаған видеосын әлеуметтік желіге таратты. Әйелінің орамал тағып ас әзірлеген видеосын Райым Инстаграм парақшасына жариялады. Танымал әнші қазақ елін паш еткен Ерке Есмахан басына орамал таққан Ерке Есмаханның дастарханға ас қойып, көрпеше жайып жүргенін байқауға болады. Райым әйелінің бұл видеосын Қуандық Рахымның «Тәтті махаббатым» әнімен әрлеп қойған. Желі қолданушылардың жас жұбайға бақыт тілеп, лебізін білдірді. Еркенің еркелеп жүретін адамына тапқанына қуаныштымын, бақыттымын, махаббатымның баянды да болсын. Шынайы махаббатын лебізбен осы жұптан байқауға болады. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Әдемі жұп. Әдемі жұп. Осы жұптардан үлгі алсақ та болады. Естеріңізге сала кетейін, биылғы жылдың қаңтарында танымал әнші Ерке Есмахан мен отандық әнші Райым өте бақытты, баянды өмір кешті. Сіздерге осы видео ұнаса, тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіздер және де комментария жаза кетіңіздер.